9 мамыр женіс күнне орай дәстүрлі митинг аудан орталығында орналасқан Ұлытан соғыс ардагерлеріне арналған ескерткіш алдында еске алу жиыны өтті. Жиынға аудан әкімі Бекзат Болатбеков, аудан әкімінің орынбасарлары, аудандық мәслихат хатшысы, мекеме мен бөлім басшылары, аудандық ардагерлер кеңесі мүшелері мен ауданның барлық құқық қорғау органдары басшылары мен шекарашылар қатысты. Толығырақ сюжеттен көріңіз. Жиында майдангерлер ерлігіне құрмет көрсетіліп, жиылған жұрт батыр бабаларды бір минуттық үнсіздікпен еске алды. Сонымен қатар 100-ден астам тыл ардагерлеріне мерекелік дастырхан жайылып, құрмет көрсетілді. Бұдан бөлек Аманат партиясының ардагерлерді ардақтайық партиялық жобасы аясында Аманат партиясынан сайланған аудандық мәслихаттың депутаттары тыл еңбеккерлерінің шаңырағына барып, мерекемен құттықтап, азық-түлік себеттері мен құттықтау хаттарын табыстады. Құрбан еткен Ұлы Отан соғысы ардагерлерін бір минут еске алайық. Тахмина Талипжан, Ерболат Шақаш, 77 News.